Апта басында президент төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысын өткізді. Қасым Жомарт Тоқаев, елде төтенше жағдай жарияланып, екі қалада карантин режимі енгізілген 16 наурыздан бері 8 облыста төтенше жағдай режимін бұзудың 18 дерегі тіркелгенін айтты. Кінәлілерге айыппұл салынды. Сондай-ақ азаматтардың жұмысқа шығуы барынша шектеліп, қызметтердің дені онлайн режимге көшірілді. Президент төтенше жағдай кезінде мобильді байланыс, интернет, әлеуметтік желілер мен мессенджерлерге шектеу болмауы, төлем жасалмаса да байланыс қызметтерін үзбеуді және карантин кезеңінде коммуналдық қызметтер төлемін төмендетуді де тапсырды. Сондай-ақ қаржылық ұйымдардың төтенше жағдай кезеңінде азаматтардың барлық несиесін уақытша тоқтатуын ұсынды. Қазір көптеген азаматтар қаржылық жағдайының қиындауына байланысты банктік емес ұйымдарға, ломбардтарға, онлайн кредиторларға, микроқаржылық ұйымдарға кепілсіз несие алу үшін жүгінуге мәжбүр. Сондықтан бұл саланы тәртіпке келтіру маңызды. Қиын жағдайда әрбір қазақстандық өзінің мемлекет тарапынан қорғалатынына сенімді болуы қажет. Апта басындағы мәліметке сай, карантин салдарынан кәсіпкерлік нысандардың 80% жұмысын тоқтатқан. Шамамен 500 мыңдай адам жұмысынан айырылды. Сондықтан президент шағын және орта бизнес өкілдерінде айыппұл мен өсімпұлдан және салықтың барлық түрінен басқа да міндетті төлемдерден 3 айға дейін босатуды тапсырды. Елдегі төтенше жағдай режимі аяқталғанша жұмыссыз қалған азаматтарға жәрдемақы төлеуді тапсырды. Бұл көмек шамамен 1,5 миллион қазақстандыққа берілуі тиіс. Период действия режима чрезвычайного положения. Төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты табысынан айырылған тұлғаларға ай сайын ең төменгі шалақы мөлшерінде 42.500 теңге жәрдемақы беруді тапсырамын. Егер қажет болса, көмек аясын кеңейтіп, соманы ұлғайтуға біздің қорымыз жеткілікті. Мемлекеттік комиссия төлемнің тиімді, ашық түрде жүргізілуін қадағалау керек. Карантин кезінде Елорда мен Алматыдан өңірлерге кеткен студенттер мен жұмыссыз қалған жастар енді өңірлердегі су тасқынына қарсы шараларға, көктемгі егіс жұмыстарына, құрылысқа тартылып, оларға қажетті жалақы төленуі керек, деді президент. Коронавируспен күресте алдыңғы шепте жүрген азаматтарға шынайы ризашылығын білдірген президент, қауіпті инфекцияға қарсы тұрушыларды қолдау керек, деді. Қаржылай сыйақы беруді тапсырды. Өйткені олар жеке басының мәселесімен емес, тұтас мемлекеттің проблемасымен күресуде. Обеспечение безопасности граждан. Үкімет пен әкімдіктерге коронавируспен күрес жөніндегі шараларға жұмылдырылған дәрігерлерге, полицейлерге және өзге де мамандарға 1 айлық жалақы көлемінде сыйақы төлеуді тапсырамын. Қазір тудыруды мақсат тұтатын интернет сайт парақшалар көбейді. Көрінеу жалған мәлімет таратқан осындай жазбалардың авторлары анықталып, жазаланады. Енді коронавирусқа қатысты кез келген ресми ақпаратты арнайы сайттан оқуға болады. Денсаулық сақтау министрлігінде COVID-19 бақылау және есепке алу операциялық орталығы жұмыс істейді. Коронавирусты қалай тексеруге болатыны, оқшаулау қалай жүргізілетіні жайлы жадынама әзірленеді. Карантин кезінде қашықтан оқытуда мықтап қолға алынуы керек. Жалпы Қасым Жомарт Тоқаев дағдарыспен күрес 4,4 триллион теңге, яғни 10 миллиард доллар бөлінгенін айтты. Президент Қасым Жомарт Тоқаев апта басында Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысымен сөйлесті. Антонио Гутерришпен телефон арқылы сөйлесу кезінде тараптар әлемдегі ахуалдың қазіргідей жауапты кезеңінде өзара ықпалдастықты нығайту мәселелерін талқылады. Мемлекет басшысы коронавирус пандемиясына қарсы күресте жекелеген мемлекеттердің іс-қимылдарын үйлестіру жөніндегі бастамаларын Қазақстанның қолдайтынын мәлімдеді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен телефон арқылы сөйлесті. Бұл туралы президенттің баспасөз қызметі хабарлады. Мемлекет басшысы Қытайдың коронавирус пандемиясының таралуымен күресте атқарған іс-әрекеттерін жоғары бағалады. Күні кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбековпен телефон арқылы сөйлесті. Мемлекеттердің басшылары коронавирус індетінің таралу жағдайында сауда-экономикалық ынтымақтастықты жоғары қарқынын сақтауға бағытталған бірлескен шараларды талқылады. Президент апта ортасында ұлттық биотехнология орталығында болды. Аз уақыт ішінде мұндағы ғалымдар коронавирус ауруын жылдам анықтауға мүмкіндік беретін тест жүйесін жасап шығарды. Шетелдік аналогтармен салыстыру кезінде жоғары сезімталдығын көрсеткен отандық тест жүйесі президентке таныстырылды. Қасым Жомарт Тоқаев биологтардың бұл еңбегін жоғары бағалады. Қазақстандық ғылымның беделін арттыру үшін мұндай жаңалықтардың маңызды екенін айтып, қажет көмек көрсетілетінін айтты.
Это лаборатория, по сути дела, для Казахстана. Шын мәнінде бұл зертхана Қазақстан үшін бірегей саналады. Біз сіздердің ғылыми жұмыстарыңызға зор үміт артамыз. Қажетті көмек беріледі. Вирус пен оның таралуы биологиялық лабораториялардың, медициналық және санитарлық қызметтердің жұмыстарына мемлекеттің ерекше көңіл бөлуі тиіс екенін көрсетті. Орталық биологиялық қауіпсіздік проблемалары жөніндегі ғылыми зерттеу институтының ғалымдарымен бірлесіп, қазір коронавирусқа қарсы вакцина жасалуда. Осы күні екі қазақстандықтың коронавирустың құлан-таза айығып шыққаны хабарланды. Бұл сөзсіз отандық медицинаның жеңісі. Мемлекет басшысы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановқа бұл індетті жұқтырғандарға барынша көмек көрсету қажеттігін баса айтты. Ауырып қалған адамдарды емделу керек, жақсылап тұр. Олар шетте қалмай, бәріміз оларға қамқор жасауымыз керек. Олар біздің қоғамымыздың бір бөлігі, азаматтарымыз, сондықтан жақсылап тұрып ем алу керек. Жалпы бұған дейін отандық ғылыми ұйымдар қысқа мерзім ішінде құс тұмауы мен доңыз тұмауына, нодулярлы дерматитке және бруцеллезге қарсы вакциналар әзірлеп шығарғанын айтқан жөн. Вакцинаның 28 түрі жасалып және диагностикалық тест жүйесінің технологиялары әзірленді. Оның кейбірі шетелге де шығарылады. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Гүлшара Әбдіқалықова Қызылорда облысының әкімі болып тағайындалды. Ал бұған дейін осы облысты басқарған Қуанышбек Ысқақов мемлекет басшысының жарлығымен қызметінен босатылды. Бүгін өңірдің жаңа басшысын президент әкімшілігінің басшысы Ерлан Қошанов облыс активінің жалпы жиналысында таныстырды. Гүлшара Әбдіқалықова соңғы жылдары премьер-министрдің орынбасары, мемлекеттік хатшы қызметтерін атқарды. Ал 2019 жылдың тамызынан мәжіліс депутаты және төменгі палатаның әлеуметтік және даму комитетінің төрағасы болды. Қызылорда облысының мәслихатына, құрметті депутаттар, Қазақстан Республикасы Конституциясының 87-ші бабының 4-ші тармағына сәйкес, Қызылорда облысының әкімі қызметіне тағайындауға келісім алу үшін Гүлшара Наушағызы Әбдіқалықованың кандидатурасын ұсынып отырмын. Мамандығы бойынша экономист, экономика ғылымдарының кандидаты, ғылыми дәрежесі бар. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі, премьер-министрдің орынбасары, мемлекеттік хатшысы болып тағайындалған. 2019 жылғы тамыздан Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты болып қызмет жасап жатыр. Қолдауларыңызды сұраймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Президент жанындағы төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссия Елорда мен Алматыда 30 наурыз бен 5 сәуір аралығында кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы уақытша тоқтату туралы шешім қабылдады. Орталық мемлекеттік органдар, әкімдіктер, құқық қорғау органдары, денсаулық сақтау нысандары, бұқаралық ақпарат құралдары, азық-түлік дүкендері, дәріханалар мен тіршілікті қамтамасыз ету мекемелерін қоспағанда барлық кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы уақытша тоқтатылады. Сонымен қатар бүгіннен бастап көшеде серуендеуге болмайды. Ережеге бағынбағандар айыппұл төлейді немесе 15 тәулікке дейін қамалуы мүмкін. Полиция қарсылық көрсеткендер қылмыстық жауапқа тартылады. Адамдар тек азық-түлік, дәрі-дәрмек алуға, ауруханаға немесе жұмысқа бару үшін ғана үйден шыға алады. Көшеде полиция қызметкерлері тоқтатып, қайда бара жатқандарыңызды сұраса, оған түсіністік танытып жауап беру керек. Жұмысқа шақырғанды растау үшін сізге тікелей басшының немесе кадр бөлімі қызметкерлерін телефон нөмірі болған жөн. Қазір елде азық-түлік пен қажетті тауарлар жеткілікті. Карантиндегі Елорда мен Алматыны көрші өңірлердің кәсіпорындары қамтамасыз етіп отыр. Мысалы, Ақмола облысындағы 130-ға жуық кәсіпорын Астанаға күніне 80 тонна ет және ет өнімдерін, 200 тоннадай сүт, 25 тоннадай ұн, 700 мың дана жұмыртқа тасымалдайды. Қор жеткілікті, азық-түлік жеткізуде ешқандай мәселе туындамайды. Бас шаһарға жақын орналасқан аймақтар қазір жасыл дәліз жобасы аясында жұмыс істеуде. Ол арқылы арнайы бекітілген ережеге сай әр өнім жеткізуші құжаттарын рәсімдеп, өзі және тауары жайлы мәліметті құзырлы органдарға өткізеді. Штаб құрылған, сол штабқа күнделікті тізімдер келеді, тексерістен өтеді. Ол тексерістен өткен тізімдер бекеттерге беріледі. Бекеттерде келген автокөліктерді тексеріп, дезинфекциялық тазартудан өтеді, ары қарай ешқандай бөгетсіз қалаға кіруде.
Алматы облысы Алатау баурайындағы карантинге жабылған алып шахарды азық-түлікпен қамтамасыз етуге барынша атсалысып жатыр. Жетісу жерінде тұздан басқа әлеуметтік маңызы бар тауар түрлерінің бәрі өндіріледі. Облыс аумағында қазір 22 сүт зауыты жұмыс істеп тұр. Олар тәулігіне 700 тонна сүт және сүт өнімдерін шығарады. Оның тең жартысы Алматы қаласына күнделікті жеткізіліп тұрады. Ал жұмыртқа мен карантиндегі шахарды облыс кәсіпорындары 108%-ке қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар күнделікті 25 тонна қызанақ, 36 тонна қияр Алматы қаласына жеткізіліп тұрады. Бүгінгі күнге азық-түлік тауарларының дефициті байқалмады. Ал қарағандылық азық-түлік өндірушілер әлемді жайлаған қатерлі вируспен өздерінше күрес бастапты. Қазір сүт өндіретін фабрика өкілдері өз өнімдерінің құрамына аса қажет дәрумендерді қосып сатуда. Технологтар осылайша иммунитеті мықты адамның ағзасы вирусқа төтеп беретініне сенімді. Мұнда тек тәулігіне шамамен 40 тонна сүт өнімдері дайындалады. Шығарылған тауар тек Қарағанды емес, Қазақстанның өзге қалаларына да жөнелтіледі. Мысалы, қазір карантинге жабылған елордаға тәулік сайын 15 тонна дәруменге бай айран, йогурт, қаймақ жеткізіледі. Біз әрине біз тағам шығаратын адамбыз, әрине біз бұны зерттей бастадық. Бұл не вирус и қандай көмек бізден болуы мүмкін қоғамға, елге осы біздің тағамдарымыздың арқасында деп. Сосын шешімге келдік. Қазір мына авитаминоз кезінде осы наурыз сәуір айларында ең керек нәрсе бізге иммунитетті нығайту үшін ол витамин. Жамбыл облысында сауда орындары мен қоймаларда 60 мың тоннаға жуық азық-түлік қоры бар. Бұл өңір халқын бір жарым ай бойы үздіксіз қамтамасыз етуге жеткілікті. Облыста азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тамақ өндіретін кәсіпорындардың тізімі жасалып, мониторинг жүргізіліп жатыр. Қазір аймақта 40 ірі өндіріс орны жұмыс істеп тұр. Олар жергілікті тауармен ішкі нарықты ғана емес, өзге өңірлерді де қамтамасыз етіп отыр. Мәселен, бір ғана құс етін шығаратын фабрика жыл басынан бері 1100 тонна өнім өндірген. Қазір ай сайын Елорда мен Алматыға 40 тонна ет жөнелтеді. Ал Жуалыдағы сыр зауыты 2 айда 3000 тонна өнім өндіріп, оның 70%-ын Нұр-Сұлтан, Алматы, Өскемен, Қарағанды қалаларына жібереді. Жалпы облыста тамақ өндіретін кәсіпорындармен 2 айда 4,9 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Төтенше жағдайларға байланысты облысымыздағы азық-түлік өндіретін кәсіпорындар тұрақты режимде жұмыс істеп жатыр. Облысымыз мынау нан, сүт, ет өнімдерімен ішкі нарықты біз толық 100%-ға қамтамасыз етеді. Күріш, жаңа жарма өнімдерін еліміздің басқа өңірлерінен де алып отырмыз. Елордадағы клиниктік компаниялар өзіне бекітілген тұрғын үй кешендерінің іші мен сыртын толық дезинфекциялап жатыр. Мақсат індеттің таралуына мейлінше тосқауыл болу. Осыған байланысты компания қызметкерлері тұрғындарды далаға шыққан кезде қауіпсіздік ережелерін сақтап жүруге шақырады. Тазалық қызметінің өкілдері еден жуудан бұрын лифттегі әр перне мен тұтқаны хлормен сүртуде. Үйдің сыртқы есіктерінің тұтқасымен қатар әйнектеріне дейін хлор аралас қоспа себіледі. Кіреберіс іші мен балаларға арналған ойын алаңдарындағы тазалау жұмыстары да күніне 2 мәрте таңертең және кешке жүргізіледі. Дезинфекциялау жұмыстары жүргізілген кейін тұрғындар үйлерінен кем дегенде 1 сағат көлемінде сыртқа шықпауы керек. Зарарсыздандыру күн сайын таңғы сағат 8-де және кешкі сағат 5-те жүргізіледі. Біздің компаниямыз Астана Нұр-Сұлтан қаласында 30 көп пәтерлі үйге қызмет көрсетіледі. Сол барлық 30 үйлерде біз негізгі жұмыстан басқа дезинфекция жұмысын күнделік графикпен жасап отырып келеміз. Алматыда да қала көшелері мен қоғамдық орындарда зарарсыздандыру қарқынды жүріп жатыр. Оны әскери құрылым сарбаздары іске асыруда. Олар шаһардағы 284 нысан, балабақшалар мен мектептер, емханалар мен терминалдарды, автобус аялдамалары мен жаяу жүргінші жолдарын және автотұрақтарды дезинфекциялап жатыр. Қаланы зарарсыздандыруға Алматы гарнизонының 2000-ға жуық әскери қызметшілері тартылды. Барлығы арнайы техникамен және қорғаныс киімдерімен қамтылған. Мамандар Алматы қаласының тұрғындарын зарарсыздандыру жұмыстарынан кейін 4 сағат көлемінде далаға шықпауға кеңес береді. Біздің басты мақсатымыз инфекцияның таралуын тоқтату. Жалпы коронавирустың жаңа түрі ауада 3 сағат, заттың бетінде 48 сағат өмір сүреді. Сондықтан көшелерді тазарту мен қоғамдық орындарды тазарту вируспен күресудің басты жолы болып саналады. Қазақстандық өнер иелері халықты үйде отыруға шақырып жатыр. Мысалы, қазақтың бұлбұлы Бибігүл Төлегенова өзінің 19 наурыздан бері үйден шықпағанын айтты. Ол көпшілікке ел билігінің коронавирусқа қарсы қабылдаған шараларына кедергі жасамауға үндеді. Әсіресе үлкен кісілерге үйден аттап шықпауға кеңес берді. Барлық белгілі қоғам қайраткерлері туған туысқандарымен, балалары және ата-аналарымен өткізетін бос уақыттың табылғанына қуанышты екендерін айтады.
президентке, барлық правительствоға да мың рахметін дайтым келеді. Ел үшін сол кішкене өздерінің еңбектерінің бәрін күші салып жатыр. Бүгінен соған байланысты бізде оларға көмектесуіміз керек. Біздің көмектесіміз, көмегіміз баршаларымыз кішкене енді жар жаққа қарап, өзімізше енді оларды тыңдап, идалаға шықпай, олардың жұмысын көбейтпей қояйық та. Осындай қиын кезеңде мен өз отбасыммен үйде отырмын. Сабағым да, әннен дайындығым да үйде өтіп жатыр. Ең бастысы бос уақытымды ата-анаммен бірге өткіземін. Сізде жақындарыңызбен қалыңыздар. Біз бұл індетті бірге жеңеміз. Біз біргеміз. Қазағым аман бол. Біз азақ халықпыз. Індеттің таралуына жол бермейік. Үйден шықпайық. Осы уақытыңызды пайдамызға жаратыңыз. Барымызды бағалай білейік. Все приказано сидеть дома. Барлығына үйде отыруға бұйрық берілді. Жеке басым өзіме үйде отырған ұнайды. Себебі менің жұмыс орным осында. Жазуымды жалғастырамын. Мүмкін қазіргі балалар біздің балалық шақтағы оқиғаларды қайталап, кітап оқуға көбірек көңіл бөлетін шығар. Мүмкін қазіргі дағдарыс өз оқырмандарын іздеп табуға септігін тигізер. Отанымыз үшін, болашақ ұрпағымыз үшін, өзіміз үшін біз үйдеміз. Біз біргеміз, үйде болайық, аман болайық.